1996 жылдың осы күнінде Қазақстанның халық жазушысы, Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының, халықаралық Нерв атындағы сыйлықтың лауреаты Әнуар Әлімжановтың Алматы қаласында тұрған үйіне ескерткіш тақта орнатылды. 1991 жылдың 29 қазанынан 26 желтоқсанға дейін КСРО Жоғарғы Кеңес Ұлттар Кеңесінің төрағасы қызметін атқару кезінде КСРО ресми түрде таралуына келген нөмірі 142-Н декларациясын қабылдады. 1902 жылдың осы күнінде американдық өнертапқыш Уильям Пауэлл Лир дүниеге келді. Уильям автокөлік радио қабылдағышын және автоашқышты ойлап тапты. Кәсіби білімі болмаса да өзінің өнертабыстарының арқасында бірнеше миллиондаған долларды тапты. 1962 жылы Лир өзінің барлық жинаған қаражатын өзі құрастыратынын Лир Джет коммерциялық реактивті ұшақтың құрылысына салды. 2010 жылдың осы күнінде Алматыда «Тарих ағымында» деген танымал қазақстандық суретшілердің туындыларының экспозициясы ашылды. Көрсетілімге қойылған жұмыстардан қазақстандық магнитка цехын, қарағандылық шахталарды, алтын бидайдың сан қиыры жоқ егістік даласын және дала жайылымдарын көруге болады. Салихиддин Айтбаевтың, Арий Школьнидің және басқалардың суреттерінде қазіргі экономикалық дамудың негізін қалаған жігерлі еңбек адамдары бейнеленген. 2006 жылдың осы күнінде Султан Махмұд Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университеті германдық Нибелунгтар туралы жыр эпикалық туындысын қазақ тіліне басып шығарды. Кітап 2004 жылдан бері университет қолға алған «Дана даналары» жобасы аясында жарық көріп отыр. Университет ғалымдары есімдері дала халықтарының тарихында сақталған атақты көшпелілер туралы құжаттар мен аңыз жырларды жинаумен айналысады. 1927 жылдың осы күнінде театр және кино режиссері, сценарист Владимир Мотыль дүниеге келді. Оның алғашқы жұмысы «Женя, Женечка и Катюша» картинасы болды. Соғыс туралы бірінші комедиялық фильм көрермендердің көңілінен шықты. Бірақ бүкіл халықтық атақ режиссерге «Белое солнце пустыни» қызық оқиғалы фильмінен кейін келді. Бұл фильм шебер түсірілген, шытырман оқиғалы алғашқы кеңестік вестерн болды.